Нәртөктің аудандық маңызы бар жолдары 208 шақырымды құрайды. Бүгінде оның 60% толық жөндеуден өткен. Қазіргі уақытта Шевченко Қызылжар және Мәртөк-Дмитриевка Байторыс-Сай тас жолдары орташа жөндеуден өтіп жатыр. Толығырақ ауданға сапармен барған әріптесім тарқатады. Бұл Мәртөк-Дмитриевка Байторысай тас жолы. Қазір орташа жөндеу жүргізіліп жатыр. Мемлекеттік тапсырыс аясында қолға алынған істі мердігер Астана Дұрыс-Строй жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жүзеге асырады. Жол құрылысы келісімшарт бойынша 2025 жылға дейін жалғасады. Мы являемся подрядчиками. Қазір мұнда 15 шақырым жол орташа жөнделуде. Алдымен қиыршық тас төсеп жатырмыз. Үстіне бір қабат асфальт жабындысын төсейміз. Сондай-ақ белгіленген аумақта жол астына қар мен жаңбыр сулары ағып өтетін құбырлар саламыз. Және реставрациялау жұмыстары жүргізіледі. Жол құрылысы басына 20 жұмысшы мен 6 техника жұмылдырылған. Атап айтқанда бульдозер, экскаватор сияқты ауыр жүк көліктерінің күшін пайдалануда. Орташа жөндеу жұмыстарына жауапты мердігер мұндағы жұмыс барысын айтып берді. Работа у нас начинается. Күніне 12 сағат жұмыс істейміз. Таңертең 7-ден кешкі 7-ге дейін демалсыз іске кірісеміз. Яғни алғашқы дайындық шараларын қолға алдық. Бұл аталған аудандағы біз іске асырып жатқан ең негізгі жобамыз. Айтпақшы, жол құрылысына қазынадан 1 миллиард 75 миллион қаржы бөлінген. Әзірге тазалау мен тегістеу жұмыстары іске асырылған, ал жергілікті сала мамандары аталған жұмыстарды күнделікті бақылап отыр. Аудан бойынша 5 жоба орташа жөндеу жұмыстары жолдарға жасалып жатыр. 67 шақырым жолды жөндеп жатырмыз. Барлығы бізде аудан бойынша 208 километр аудандық маңыз бар жол бар. Соның 60% жөндеуден өткізілген. Қазір уақыт міне осы 67 километрімізді биылғы жылы аяқтау жоспарланып отыр. Қазір біз Мартук-Байторысайын 15-30-ында тұрмыз қазір. Бұйырса құрылыс жұмыстары 4 ай көлемінде толықтай аяқталады деп отырмыз. Және қазіргі уақытта Шевченко Қызылжар деген екінші жобамыз жұмыс жасалып жатыр. Нақ осы Шевченко Қызылжар тас жолының орташа жөндеу жұмыстарын мердігер Бакбилдинг іске асырады. Мұнда ұзындығы 13 шақырымға асфальт төсеу жоспарда. Қазіргі уақытта 6,2 шақырым жол жөнделген, ал қалған 6,3 шақырымда дайындық жұмыстары қолға алынған. Жол құрылысы шілдеде аяқталмақ. Тағы бір айта кетердігі, биыл Байторысай Шевченко тас жолының да 13 шақырымы орташа жөндеуден өтеді. Жоба құны 570 миллионды құрап отыр. Әзірге жобалық сметалық құжаттар дайындалып жатыр. Амангелді Табайұлы, Нұрболат Қуантайұлы, Жасан Жалбақов, Бақшан Ергеев, Ақтөбе телеарнасы.